Армардақты көрермен. Сары сөздің бүгінгі қонағы әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Астана жастар театры директорының орынбасары Досымжан Таңатаров. Қош келдіңіз, Досеке. Рахмет. Осы жылдың басында жаңалықтар лентасын ашып қарасам, Досымжан Таңатаров зейнеткерлікке шықты деп жазылыпты. Неше жасыңызда зейнетке шықтыңыз? 45 жасында. Әскери зейнет қой бұл енді. Сізге қарап ойлап қалдым ғой, өзім де зейнеткерлік жасқа жақындап қалдым ба деп. Жоқ, жаспыз ғой. Әскери жұмыс. Содан кейін бір жарым жылға саналатын жұмыс орын. Соның барлығы есептеліп келгенде пенсияға шығуға болады деген неге заңдық тұрғыдан қарасақ. Сонда соның бір реті келіп тұрғанда кетсем кете берейін деп шештім, өйткені мен істеп жатқан жер әскери жұмыс. Ол президент оркестрі. Мен келген уақытта республикалық ұлан болған. Ол кейін 2015 жылы мемлекеттік күзет қызметіне қосылып, соның қарамағына өттік. Содан енді бір 20 жылдың негізгі 17 жылы әскери жұмыс болды. Әскери жұмыс дегенде көрермен түсінбеуі мүмкін. Қанымгідей қару асынып, керзет киіп, жүгіресіздер ме таңертең? Бұның негізгі бұған қосуының себебі елбасының алғашқы тәуелсіздік алған тұсында өзінің әскерін құрды. Соның ішінде республикалық ұлан арнайы құрылды. Сол уақытта соның қарамағынан өзінің оркестрін құрды. Сол жақсы өнерпаздарды жинау үшін, енді былайша айтқанда мәдени салада қызмет ететін кісілердің айлығы өте төмен. Оны жалпы білесіздер. Ал әскери жаңағы жұмыс істейтін адамдардың өзінің бір нелері бар, жағдайлары бар, ақшасы қосылатын әскери шендердің. Жаңағы алған шеніне байланысты, қызметіне байланысты, қосымша өзінің жаңағы пәтерлік жағдайына байланысты өзінің бір қосымшалары бар ақша жағынан. Міне соны жақсы өнерпаздарды сол жерге жинау үшін, жақсы өнерпаздарды сол оркестрде ұстап қалу үшін соны әскери қарамағынан президент оркестрін құрған. Міне соның алғашқы қызметкерлері болып Айман Мұсақожаева, Нұрлан Өнербай, Бекболат Тілеухан, Арыстанбек Мұхамедиұлы деген секілді дүлдүл өнерпаздар, биші Шұғыла Сапарғалиқызы, Рамазан Самғазиев секілді мықты өнерпаздар енді алғашқы сол қызметке келіп, сонда жұмыстарын істеп, содан ары қарай өсіп, қызметтерін жалғастырып кетті. Міне сол мақсатпен оркестрді соның қарамағына енгізген. Енді ол жерде еліміздің бас оркестрі болсын деген мақсат қой. Бас оркестрі енді негізгі қызметі де сол ғой, елбасына қызмет ету. Біздің мемлекетімізге келетін үкімет басшылары, мемлекет басшыларына салтанаттық іс-шараларды өткізетін оркестр. Міне сол тәртіп болу үшін енді үлкен шара мемлекет деңгейде болып жатқан дүние болғандықтан барлығын қадағалау үшін және қатысатын өнерпаздардың да біліп тұру үшін бұл оркестр солай құрылған. Сондықтан соның қарамағында болған әскери тәртіп бар, әскери жүріс бар. Сол арқылы сені шектен шығармай, қақпайлап, дұрыс жолмен жүргізіп отырады деген секілді. Өнер адамымыз білесіз ғой енді көп жағдайда елдің алдында жүргіміз келеді, ақпараттық нелердің ортасында жүргіміз келеді, жалпы шумның ортасында жүргіміз келеді ғой енді. Өнер адамдары сондай, сол назарда. Бірақ десек те бұл жерде өзінің бір жолдары бар, белгілі жерге жібермейді, себептен себепсіз кете алмайсың, белгілі бір хаттамамен, шақырумен осылай өзінің жолдары бар. Мен осылай бір тәртіппен 20 жылдың көлемінде қызмет еттім. Былайша айтқанда оңай емес. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Иә, оңай емес, оңай емес. Барам деген жеріме кейде бара алмай қалам. Өнер адамдарының ортасындағы қызықшылықтарында, әртүрлі жағдайларда болғым келеді. Өкінішке қарай кейде жібермей қояды, концерттер болып қалады. Арнайы жұмысым болғаннан кейін сонымен жүрдік. Енді сонымен жүргеннен кейін енді бір адамда бір еркіндік шыққысы келеді, еркіндік көргісі келеді. Азды көпті жерде қызмет еттік, жаман жақсылы белгілі бір дәрежелерге жеттік. Енді сол оркестрдің арқасында осы бір елге танылдым. Өнер саласында өзіңізді қалыптастыруда президент оркестрінің үлесі зор болды. Дегенмен Астанаға қызмет етуді сіз әлі тоқтатпадыңыз. Астана жастар театры директорының орынбасарысыз. Енді менің ойымша, былай Досымжан аға, театрда
және эстрадада екеуі де бір адамның жүрек түкпірінде болып жататын сезімдер бар ғой. Соны айғайлап бітіп көрерменнің алдына алып шығатын өнер түрі деп ойлаймын. Сіз қалай есептейсіз? Ұқсастық көресіз бе? Енді былай қазақша айтқанда, илеген терінің пұшпағы бір ғой. Тәуекел деп кірісіп кеттік. Және жастар театры, бұл театрдың алғашқы құрылғаннан бастап білеміз, алғашқы көрерменді болып барғанбыз. Олар ол жерде өсіп жатқан інілерімізді, қарындастарымызды барлығын танымасақ та, жартысын толыққанды танимыз, білеміз, күнделікті кездесіп жүрген жандармыз. Жалпы енді жарты жылдың көлемі болды. Өзім қуанам сол ортаға барғаныма, сол ортамен бірге қызмет етіп жатқаныма. Көп дүниелерді білмейді екенбіз, көріп жатырмыз. Өнер адамдарының былай жалпы қызмет істесек те, жалпы театр саласындағы істеп жатқан өнерпаздардың, яғни жаңа қызмет етіп жатқан біздің мәдениет қызметкерлерінің жұмысы орасан зор екен. Шынында ауыртпашылықты, қиыншылықты көбіне көріп жатқан осы театр саласындағы қызметкерлер екен. Тағы да бір түсінгендей болдым, ұққандай болдым, барынша қастарынан табылғаныма, жаңағы өмірлік түйген азды көпті тәжірибелерімді бөлісуге мүмкіндік болғанына қуандым. Қуандым енді. Сондықтан жаман емес секілді, ол кісілерді жаман қабылдамаған секілді қазір тіптен ортамызда бірге жүреміз. Кейде бір қойылымдарды өзіміздің орталарымызда беріп, өзім қызықтап, ең қызығы былай киноға түсуге енді жүрген мәдениет саласындағы адамдардың барлығы қызығатын шығар, мен ғана емес шығар. Мен де ойлайтын бір кино түсім деді. Ең қызығы сол театрға қызметке келгеннен кейін маған киноға түсуге шақырулар келді да, шақырулар келді, жаңа кастингті жариялады, өткен жоқ мен одан. Біреулерін өттік, біреулерін өтпедік деген секілді. Соны айтамын да енді, өзі әр нәрсенің өзінің бір себеп салдары болады ғой, сол секілді осы жерге келгенде сол жағымдағы дүниелер ұсынғаннан кейін, ананың ішінде жүргеннен кейін өзіңде анандай қызығушылық пайда болады екен. Сол өнерге жақындай бастайсың. Иә, үнінген аналардың шақырып қалыпты, ертең шақырып қалсам, барып қалсам енді түсінейін деп күнделікті көретін спектакль болғаннан кейін оны тереңірек енді ұғынып сезініп жатырмыз ғой. Сондықтан жаман емес секілді, енді алдағы уақыт көрсетер, бірақ қуаныштымын жалпы жұмыс істеп жатқаным. Осы театр мен эстраданың ерекшеліктері жөнінде орыстың атақты ақыны Анна Ахматова былай деген екен: адам болмысын театр қаншалықты бүркемелесе, эстрада соншалықты жалаңаштап ашып көрсетеді деп. Жалпы енді келісемін, көп жағдайда театр өзінің жаңағы былайша айтқанда сарайдың ішіндегі дүниелермен шектеледі да, сол жерде ғана көрсетіп, сол жерге келген адамдарға ғана бүткіл нәрсесін бере алады. Мынау эстрадалық жанрдың ортасы көп жағдайда папспен дейміз ба, қалай айтамыз, былай жалған нәрсемен өмір сүргенге қарай құмармыз. Өйткені оның ортасы сондай жарқыл жұрқыл дүние, барған жерінің барлығы жаңа жарқылдаған свет, жарқылдаған адамдар, сондай адамдар оларды күтіп алады. Өйткені көбіне олар концертті әрбір жерде қойып жүреді ғой, анда барады, мұнда барады, шақырады, бұлай жүреді деген секілді. Ал театрдағылар өзінің театрдың сахнасында спектаклін көрсетті, әрине барады ғой басқа жаққа да, бірақ ондай болып бармайды олар. Олардікі бір өздерінің бір тәртібі, қалыбы бар да. А керісінше эстрадалық жанрдағы мынау шоу бизнес дейміз ғой, бұл жерде керісінше сенің жаңағы болмысыңның барын ақтаруға тырысады, оны көргісі келетіндер көбейеді, және өзің де жаңағы нәрселеріңді көрсеткің келіп тұрады. Сондай бір дүниелерді осы бір жағынан кішкене кішкене мен енді жаңағы кейін сөйлесіп жатқан кісілерге айтамын ғой, енді көрдім, жүрдім, шоуға ілестім, енді керемет болып жарқылдап андай бір артыма қара пиар ертіп керемет сахнада билеп, иә, бір адамдарды өзіме қаратпасам да, бірақ соның қазанында қайнап жаттым, кейбір жеріне ілесіп жаттым, кейбіреуіне ілесе алмай қалып жаттым, кейбіреуінен сөз естіп жаттым, солардың ортасында болғаннан кейін. Соны кейін айтамын ғой, сол сабама түсу үшін, өзімді өзімді тану үшін саф өнердің ортасы театр, соның ортасында арнайы келгендей өзімді сезіндім. Енді жалпы ұсынған кезде өзім соны ойладым ғой, керісінше мүмкін кішкене өзімнің сабама түсейін, сабырлығымды шақырайын,
Осы бір үлкен өнерді, қиын өнерді арқалап жүрген адамдардың ортасына түсіп, сол қиыншылықты ұғынайын, сезінейін деп келген мен және соны көріп жатым, ұғынып жатым, сезініп жатым. Көп жағдайда шоу-бизнесте ақша, жылтырақ дүниелер көбіне сені алдап отырады, соның артынан алданып жүргенде өзің де байқамай қаласың, а мында керісінше аз нәрсе беріп, көп нәрсе істетеді екен. Яғни аз ғана айлық алады, бірақ істеп жатқан жұмысы ол ертеден қара кешке дейін соған байланып отырады. Мына жаққа барғысы келсе де оның мынау жұмысы жібере қоймайды. Талап сондай болады. Таңертең кәдімгі жаттығудан бастайды, иә, актерлар. Өзінің мынау қылыш тасу деген сабақтары болады. Енді барлық нәрсені азаңлықтан бастап енді театрдың артындағы өздерінің гримерларына болмаса өздерінің дайындалатын жерлеріне келсеңіз, барлық спорттық жағдайлар жасайды. Өйткені оны істемесе ол ерте орнығып қалады жаңағы нелерге, жарақаттықтарға. Енді ол жерде барлығы жаңағы сіз айтып отқан қимыл, әрекет, ән, жыр, жаңағы ауыртпашылық көтеретін нәрселер бар, оны түсіретіні бар, секірімі бар, барлығын олар игеріп отырмаса жаңағы жеткізе алмай қалады көп нелер. Осы бір сала жағынан келгенде сондай бір орта көріп жатырмыз. Эстрадада жүргенде жаңа айттыңыз ғой, жан дүниеңді ақтаруға тырысады тыңдарман, иә, көрермен. Қазір өз сондай заманға келдік қой, өнер адамы мен көрерменнің, тыңдаушының арасы өте жақындап кетті әлеуметтік желілердің арқасында. Кезінде Францияда Эдит Пиаф деген әйгілі әнші болды. Ол кісілер өмір сүрген заман қайда енді? Сол кісі айтқан екен, сахна шымылдығы жабылғаннан кейін актер көзге көрінбей ғайып болу керек. Актер мен көрерменнің арасында ешқандай байланыс болмау керек деп. Кезінше. Назарында болуың керек. Жаман ба, жақсы ма? Әдемісің ба, әдемі емессің ба, бірақ көз алдында, тілінде, қолында жүруің керек. Кәрт керісінше сол адамдар сол ортада танымалы секілді болып көрінеді. Бұл жалпыламай. Бұл енді жайдақ су сияқты, өнер адамының қадірін кетірмей ма? Мысалы, сахнадан ғана көрген, образын ғана көрген адам биік болады ғой. Сізбен біз ойлағандай дүние болып жатқан жоқ қой, қазір жай ғана бір өнер адамы емес. Жалпы барлығы деп айтуға келетін шығар, енді соған өтіп кеттік. Өйткені өнер адамы да сол көрерменнің екеуінің ортасындағы дүние арқылы бір бірін түсінісу арқылы жүретін дүние ғой. Сол арқылы танымалдылыққа ие болады, сол арқылы көрермен өседі, болмаса жаңағы жақсы ләззат алады, сол арқылы өзін өзін жұбатады деген секілді. Осы бір жағына келгенде біз енді көбіне қазір ақпараттық желіде жүреміз. Әрине бәріміз кеш келген соған осы қаншалықты келеді, мен барынша жаңағы тұнық болайын, барынша тұйық болайын, кішкене жабық болайын, қол жетпес болайын деген секілді адамдардың қатарында да болған. Бірінші келе сап осыған кірісіп кеткен адам емес мен де. Ортам соған алып келгеннен кейін жаңағы бұл керек екен ғой деп үнен кейін барып қосылып жатқан адамдардың қатарында барынша. Жалпы өзімнің өмірімде де тыныш жүруге тырысамын және барынша сол өзім көрсеткен, өзім айтқан нәрседен межеден шығуға ғана тырысамын. Сол жерде болсам, не айттым, соған лайықты болсам. Сөз бен істің сәйкес келуі қадағалайсыз. Сол екеуінің мүмкіндігінше барынша тырысамын және өмірімді де әшпеттеп сондай керемет қып көрсеткім де келмейді. Көп жағдайда менің көп адамды қазір ақпараттық желі арқылы сондай ақылы көріп жатады ғой, сонда да барынша барымды көрсетуге тырысамын, кемшіліктерімді жасыруға тырысамын. Мен енді өкінішке қарай бұда ол жерде керісінше басқаша, осы бәрі керемет, жаңағы менде бәрі осындай деген секілді жүруге тырысады да барлығы өзін сөйтіп алдағысы келеді. Енді біз қазіргі уақыт соған келдік, осылай болдық. Тіптен енді үлкен біз қарап отыратын үлкен кісілеріміздің өзі сол жағдайға жығылып кетіп жатқан уақытта біз азға енді былай жалпы жаңағындай жағдайды ойлайтын, сіз айтып отырған дүниеден кішкене алысырақтан таныш, баяғыдан Шәмші ағамыздың Бодықовтың әңгімесі болған, келіп көргеннен кейінгі көрген бекер бопты ғой деген секілді
жагдайга түспөш үчүн барынча кашкактап элдин алыс жүрө керек кой энди. Бирок керисинче азыр халык жаңагыдайга көчүп алды да сонун. Ондан ар бир нерсенин жалпы өнөр гана адамдар эмес, мен жалпы өмүрдөгү бар бир бирибиздин ортамыздагы бир купья нерселер өкүнүч көрөй. Аз болуп калды. Жоктон касы деп айтып болот. Энди бул заман деп айтайыкчы, заманды колдон өзүбүз жасап атабыз, ал биздин колумуздагы. Бирок осылай өзгөрдүк, осылай боло берет да типтен бул осылай кете беретин цикл болот деп көрүнөт. Оган бар бир жалпы соган өткөндөн кийин өзүм өмүргө алып кетет го ирим. Аз калар, аз жүр, бирок бар бир өз деген ситуация. Дегенмен будан өтүп кеткен мамлекеттер де бар го, мисалы АКШтын белгилүү, айгылы бир Голливуд жылдызын алайык, э, анын жеке өмүрүнө катышты бир акпарат алуу үчүн акпарат куралдары миллиондап акча төлөйт, бир отбасылык сүрөтүн алуу үчүн. Немесе папарацилер жумуш істейди, сырттан тосунан түсүрүп алып, сол сүрөттү басылымдар бир-бирине сатып, сүйтүп жатат бизде. Бәрін тегін міне көріңдер деп керісінше. Керісінше сол ортада болмаса, ұмытып кете салуға дайындырады. Ұмытылудан, яғни өнер адамы қорқады. Керісінше ұмыт болудан қорқады. Қандай мақтамақты өнерпаздар бар? Қыздар бар, балалар бар, апаларымыз бар. Ол кісілердің өнері, бірақ жақсы өнерпаздар бар. Олардың өзі жаңағы өзін таныту жолында жаңағы дүниелерге кішкене жай қарап қалды да көбіне ортадан қалып кетіп жатыр. Оны іздеп жатқан, яғни ол жақтағы емес, былай да адамдар олар іздеп ештеңеден қалдырмай осы жанталасып жатқан бізде. Іздеп жатқан жоқ, керісінше кім қалды сол ұмытып кетті. Атын атап түсіне қояйық, өкініш қарай. Мен көрім келетін, өзім сол кісілермен бірге жүргім келетін көптеген адамдарды өкініш қарай сол ортадан көре алмай қаламын. Және өзім де солардың ортасынан табылатынымды білемін. Және оған мен дайынмын да жалпы өзім. Бірақ өкінішті солардың ортада керісінше болу керек еді, сол бір негізгі темір қазық секілді соларды жетектеп алып жүретін адамдар еді. Бірақ олар да сондай бір дүниелермен әйтеуір шеттетіп жіберіп, керісінше біз бір мынау артымыздан келе жатқан бір жастарымызға мысалға былай айтайықшы. Мен әке шешемді тыңдап өстім. Әке шешелерімді алдыңғы буын үлкен кісілердің барынша алдын өтпөөгө тырысатынбыз. Және сол кісілер жақсы көрген адамды біз де жақсы көретінбіз, тәрбиелейтін. Мысалы айтайық, менің әкелеріміз Нұрғали Нүсіпжановты, Ескендір Қасанғалиевтарды, Қайрат Байбосыновтарды енді асын қойып-қойып, ақындардың қойып-қойып тыңдайтынды солар жақсы көреді. Біз де сол кісілер жақсы өстік та. И сол жақсы көрген межемізден әлі ол кісілер түскен жоқ та. А қазіргі жағдайда көбіне маған кездесіп қалатыны, біздің үлкен кісілер, біздің ата-аналарымыз баласы жақсы көретін өнер адамдарын сол кісілермен бірге жақсы көреді да. Жай ете салайын, тойының өзіне балам жақсы көреді деп сол адамдарды алдырады. Бір кісілердің жиынына барамыз, баласы өзінің жақсы көретін Россиядағы үлкен бір әншілерін тағы бірнеше адамды әкеп жасап жатыр жиынында. Әкешім осыны тыңдаушы еді деп мені шақыра салып жатқан секілді. Сонда әңгімелесіп отырып, осы сіз жақсы көреді деп мен олар шақырған жоқпын шай басында. Сонда мен айтамын да, сіздердің барларыңыз қандай жақсы енді. Егер де сіз жоқ болып қалсаңыздар, мына балаларыңыз бізді ұмытып кетеді. Бұл енді біз енді үлкен буынның әншісі болып қалдық деген, болмаса солар ғана тыңдайды деген секілді нәрсе де емес. Мысалға менің үлкен буын екенімді үлкен буын тыңдамаймын, керісінше жақсы көремін әлі. Міне кейде біз осындай нәрселеріміз, бір керісінше біз бала шағамыз жақсы көрген нәрселерді, о, осылардікі дұрыс, олар ана жаңағы ақпарат қазір жаңа бір менің адамы, жаңа бір талғам, бұларда көзі қарасып жаңашылдық деген секілді солар жақсы көрген нәрселерді ата-аналар артынан десіп сол адамдардың ата-ана баланы емес, бала ата-ананы тәрбиелеп жатыр. Біз жоқ әлде балаларымызды шектен тыс қатты жақсы көріп кеттік, балаларымызды, қыздарымызды. Енді бұрын кісілерді жақсы көрген айта алмаймын, жақсы көрмейді, жақсы көрген, бірақ жақсы көрудің де өзінің бір тәртіптері болған. Бұл енді бәлкім буын арасындағы түсініспеушіліктер шығар. Әр кезде де болған ғой. Мүмкін. Алдыңғы буын кейінгі толқынды түсіне алмай, қабылдай алмай,
Бизде мүмкүн сондай орта жашка келгенден кийин. Бар мүмкүн. Осылай ой түйтүп кеткен. Астана күнү мерекесине орай жаштар театры Жібек мюзиклын койду. Бул Жібек те бурунгу Жібектен өзгерек, жаңагы сөзүбүздүн жалгасы испетти. Биз көргөн Габит Мүсүреповтун Жібек спектакли, онун жаңагы опера балет театрында да койылды. Ул Габит Мүсүреков атындагы Алматыдагы жаштар менен жасөспүрүмдөр театрында канчама жылдан бери сахналанып келе жатыр. Бул классикалык туунду го. Ал Астана жаштар театры Жібекти башка кырынан ысынды. Эсмен эрекше. Жана сол спектакль аркылы халкаралык үлкен фестивалдерден лауреат атанды. Сол жаштар театрындагы театрынын бирден бир жаңагы коюлум эрекше жаңагы оюмдардын бири. Энди көрдүк сиз айтып аткан Әуезов театрынын койгон. Жалпы энди осы сол буумен өскөн эң кызыгы бир кийин келген мен секилди жаш адам коюп жаткан жок. Сол буумен өскөн Нурганат Жакпай агабыз коюп атыр да. Жалпы агабыз о бастан спектакльдерден кийин келе азыр таанып келип атам. О бастан жаңашылдыкка кумар. Ол өтө прогрессшил режиссер. Сондай адамдар экен да, санаулуу адамдардын бири гана экен. Сол үчүн де кийде өзүнүн ортосундагы адамдардан сөз эстип калып, бирок баары бир сол кишилерди жеңүүмөн келе жатат экен да, бүтүп карасак. Сондуктан келип жаткан энди жаштар сүнүн кийинде болот, жаштар театрынын көрөрмөндөрдүн проблемасы болмаган. Мен келгели бир карантин дейбиз. Карантинге байланыштуу жагдай менен кичине бараз спектакльдер өткөрдүк, 20-30% дегендей. Бирок мен энди ортосунда жүргөндөн кийин билип келе жатамын, көрүп жатам. Жалпы башка бир театрлардын ушундай секилдүү көрөрмөн издеп, көрүнөн кат табылып издемеген экен да. Өзү жаштар театры болгон болсо, яғни жаштардын оюнан чыгатын коюлумду аларга түшүнүктүү коюп берип турган. Жібекті жастарға түсінікті формада жеткізіп отыр. Жаңашылдық мен ұсынды. Солардың көзі қарасымен, солардың ырғағы мен, солардың әуені мен негізгі сөз мәселесі, ән мәселесіндегі жалпы қойылымдағы дүниелерден ауытқымаған негізгі беретін нәрсені көріп отырасың, бәрі бар. Жібек пен Төлегеннің ортасындағы, Бекежанның ортасындағы жалпы жаңағы сол уақыттағы ортадағы болған даудамайға байланысты айтылған барлық нәрсе сақталған, бірақ ырғақ, әуен қосымша соған қосылған. Иә, оның жаңағы гәкку айтылып тұр, бірақ оның қасында тағы да қосымша ән қосылған. Қабылдамайын десең қабылдайсың, заманауи ән, бірақ соның ырғағына келетін жаңағы әуені келетін дүние. Шетелде көптеген фестивальдерде лауреат атанып келді. Осы қойылым арқылы, Жібек арқылы деп айтып өттіңіз. Бұл үнемі біз өзімізге сұрақ қоямыз ғой. Жаһандануға біз қазақ елі қандай болып кіреміз? Қалай болып кіреміз? Жұтылып кетпейміз бе деп. Соның бір жауабы сияқты. Ұлттық өнеріміз, өзіміздің классикамыз, Ғабит Мүсіреповтің туындысы әлемдік сахналарға шығып жатса, ол көрерменнің көңілінен шықса, бұл өнер үшін үлкен жетістік қой. Менің тәнті болғаным сонан кейін. Енді ағамыздың әріден ойлайтындығы бірнеше спектакльді, мысалы сіз айтып отырған кешегі Жібекті сол бойда жинайды дағы, өздерімен бірге багажға бүткіл заттарын алып жинап өткізеді дағы, қойылымды алып сол жаққа барып өткізе салады. Ревизорды да шетелге біз декорация деген мәселесі мобильді иә бәрі соның барлығын о бастан ойластырған. Бірнеше спектакльдер сондайға ыңғайланған, алады дағы мешок-мешокқа салып, анандай бір артық ақша расход жасатпай, бір пакет-пакет қып алып кетіп, өзімен бірге багаж алып кете беретін. Әр 20 бала болатын болса, 20 баланың қолында 20 килограммдық жаңағы дүние болатын болса, соны қолмен ұстап алып кетіп, соның әрқайсысын өздері, сондағы актер, актрисалар өздері жасап, өздері бұрап, өздері құрайды. Және өздері декоратор болады. Иә, өздері біледі. Сондай мобильдік дүние жасап тастағанда, әрбір мен енді бірнеше жерге концерттерін апарып жатамын ғой, сонда барып тұрғанда болды, мыналар барады, алаңдамаңыз дейді. Ол жақта алар бастайды. Декорация мәселесіне байланысты бізде анау өт, бізде мынау өт, мен айтамын, ештеңе қажет емес. Свет, звугын
дұрыстасақ, бұл қалған мәселе өздерімен келеді. Қалай? Машина жоқ, сол бір автобусқа келесіздер ме? Я, сол бір автобустың ішінде болмаса бір газелдің ішінде келеміз, алаңдамаңыз деп. Мен осындай бір жағдайында деген барлық нәрсені жоқтан бар құрап, және ешкімге ауыртпашылық түсірмейтін де, ешкімді де қинамайтын, және өздерін де қинамайтын дүниелерді бірден ойластырып отырады да. Енді осы жерге келгенде таң қалдым, риза болдым. Тапқырлық болды. Мұхтар Шахан сағамыздың өлеңі бар. Өз ұлтыңның тілін, салтын, парқын сүйу арқылы күллі әлемдік биік көрлеп, ардақтайсың жалпыны деген. Жаңағы жаһандану тақырыбының жалғасы ғой. Ұлттық болмысымызды қайткенде сақтай аламыз. Бүгінгі біздің айтатын сара сөзіміз осы болсыншы. Енді жалпы жерде, тілде, дәстүрде бәрі өзіміз үшін керек. Біз олардың барлығы жоқ кезде ұлт емеспіз. Енді осыған жалпы айтқанда әркім өзі ғана ие бола алады. Әркім, әр отбасы, әр адам өзі ғана. Жалпы болмысымызда ел кішіліміз, еліктеуші халықпыз негізі болмысымызда. Бұл жақсы да және жаман да. Еліктеушілігіміздің арқасында біз кешегі СНГ-нің ішінде сондай бір алдыңғы қатарға шығып кетіп, әлемдік деңгейдегі дүниелерге бірден араласып кетіп, қорықпай соларға қол салып, сонымен бірге солар секілді оны ұғынып, сезініп, игеріп кеттік. Басқа біздің қасымызда мемлекеттердің өзі соны қорқақтап, оны енді кірісіп жатыр, енді бастап жатыр деген секілді. Біз оны барып алып жатырмыз. Бір жақсы жері осы. Бір жаман жеріміз біз өз жанымыздағы дүниелерімізді бағалай алмаймыз. Бұл адами тұрғыда да өзіміздің бауырымыз, жақындарымыз, жалпы ел, ұлт жеріміз барлығын өзгелеткенің қасында кенжелеу нашар секілді, соған лайық емес секілді өзімізден кішкене алшақтатып жатуға тырысамыз. Бұл біздің кемшілігімізді, артықшылығымызды осы мәселе да. Осыған келгенде өзіміз кішкене сақ болу керек та, сақ болу керек дегенде мысалға бір кішкене ғана бір айтатын мысал. Менің отбасым, отбасынан бастайды. Отбасыңнан ғана бастаймыз да. Отбасында қарым қатынасың өзің тіліңмен, өзіңнің ұлттық дүниелеріңмен болмайтын болса, ол қалыптаспайды, болмайды. Отбасың сол секілді жеріңді, жалпы өзіңнің керемет дүниелеріңді соларды мақтап, соларға әбден бойына қайнына сіңіріп қоймайынша ол болмайды. Мысалға бір күн бір қана кішкене ғана өзімнің бір жылдық жаздың мезгілі ғой. Бір күн үйде балам, қызым 7-ші ма оқиды, балам 4-ші ма 3-ші оқиды. Сонымен телевизор қарап отырып, мынау каньондарды көрсетіп отыр да. Шатқал. Иә. Қарап отырып келіп қалдым, сөйтіп қарасам қызығып қарап отыр екен. Мынау қай жақта екенін білесің бе деп тұрмын да. Бұлар бірден сол Америкадағы үлкен шатқалдар деп ойлап тұрмын. Мен айтам, бұл өзіміздің шарын шатқалы. Қосымша жаңа қасындағыларын көрсетіп отырмын. Сонда бір ойланып қалдым да, мен ертерек бала шағаларымды әзірге Дубайды, Турцияны болмаса жәніне жайлы жаңа рахат, жайбарақат өмір сүруге барлығы қалып қойып қойған жерлерді көрсетпей тұрып, өзіміздің жақсы дүниені бойына сіңіру керек деп ойладым да. Сол жылдан бастап мен айттым, биылдан бастап сендер Қазақстанның ең көрікті оқып жатсыңдар, қазір екеуіңді сауаттысыңдар, көрікті жерлерін таңдаңдар. Бір жерде ғана емес, екі жерде таңдаңдар. Биыл мысалы сол шатқалын таңдасаңдар, Көлсайды мысалға, Қайыңды көлді таңдасаңдар, біреуін осы, екіншісін мысалға Маңғыстаудағы шатқалдар, сол жақты Каспийді, сол жақтағы бекет аталар бар ма, көріне біздің тарихи орындарды таңда, екеуінің біреуіне апару менің мойнымдағы биылғы міндет болып қалады. Екеуінің біреуіне қайсынан қайым келеді, соған шамам келеді, соны апарамын. Жыл сайын солай таңдым. Соңғы бір 7-8 жылдың көлемі болды. Сондай тарихи, сондай өзіміздің керемет жерлерді аралатып. Енді одан кейін басқа мемлекеттерге барғанда ол бірден салыстырмалы түрде қараңыз да, иә, былай енді адам жағдайында бәрі жасағанмен, бірақ шынайы келгенде біздікіне жетпейді екен, андай, андай, андай дүниелер. Өйткені ол көріп алған, ал ол көрмесе әрине,
мынау қандай керемет екен. Мен сол секілді жай ғана емес, оны тәрбиелеу арқылы, ұстату арқылы, қолыңмен көрсету арқылы, өзіңнің болмысыңмен, жүрісіңмен жалпы сол арқылы балашаны тәрбиелеу керек екен да. Білем, барлық шетелге көргісі келеді, шетелге оқытқысы келеді, шетелдің әлемін танытқысы келеді. Өзіндегі нәрселердің бәрін қалыптастырмаса, ол бала ажырап қалады. Бірден олардың несіне еніп кете қояды. Деп ойлай мені, бірақ мендегі жүнде... Дұрыс айтып отырсыз, үлкен дайындықпен бару керек, және өте ерте барудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Адам қалыптасқан кезде, өзі бір тұлға ретінде қалыптасқанда, патриоттық сезімі бар, оң мен солын таныған дейді ғой, осындай жаста шетел көргеннің пайдасы болады. Біздің дәстүрде тіптен оң мен солын танымаған баланың өзін жаңағы айтады ғой қазақ, балаңды бір үйден қатты тойдырма дейді да, қызыңды бір үйден қондырма дейді да. Сондай жағдайды, сондай дәстүрді ұстаған ұлт едік. Біз керісінше әлі былайша айтқанда 20-ға толмаған қызымыз бен баламызды шығарып жіберіп, сенімді бұл балам. Сонда біз өкінішке орай, бала жаңа бағанағы мәселеге келеміз де, біз балаларымыз бен қыздарымызға соншалықты сеніп кеттік. Бұлар деген керемет деп жоқ. Дұрыс шығар, керемет шығар көзқарастарын бәрін, бірақ ол бәрібір жаңағы көп жасаған, көпті көрген кісілердің бәрібір ол түйсігінен өткен нәрселерді арқылы ғана баруымыз керек. Осындай мәселелермен келгенде біз бәрін жасап істегіміз келеді, оны бір өзінің бір белгілі бір жүйеден кейін, белгілі бір жаңағы деңгейге келгеннен кейін ғана жіберсең, оның бәрін толыққанды қабылдайтын болады. Осы жағынан келгенде біз өзіміздің қалыптасқан дүниемізден, ұлттық дүниелерімізден ажырап қалмаудың жолы әрбір отбасы, әрбір іске, әрбір дүниеге ұқыптылықпен қарағанда ғана біз солардан ажырамаймыз. Тәрбие тау бесіктен басталады. Рахмет, бүгін бір терең мағыналы сұхбат болды деген ойдамын. Сіздің осы соңғы хабарымызды қорытындылай айтқан сара сөзіңізден түйгенім, абай айтпақшы, өзіңді ар тұтсаң, өзгені зар тұтасың дейді ғой. Рахмет, досым жаныма.